Сәлем, жанкүйерлер. Эфирде жеке бапкер бағдарламасы және мен Сатыбалды Ерубарыс. Бүгінгі хабарымыздың қонағы еркін күрестен жазғы Азия ойындарының қола жүлдегері Әділет Дауланбаев болмақ. Бізбен бірге болыңыздар. Әділет Дауланбаев 1988 жылы 6 ақпанда Жамбыл облысында дүниеге келген. Еркін күрестен Қазақстан чемпионы. 2013 жылы Иранда өткен әскерилер арасындағы әлем чемпионатының қола жүлдегері. 2014 жылы Францияның Ницца қаласында ұйымдастырылған халықаралық турнирде 3 орынға табан тіреді. 2018 жылы Қырғызстан астанасы Бішкек қаласында өткен Азия чемпионатында 2 орынға ие болды. 2018 жылы жазғы Азия ойындарының қола жүлдегері. 2018 жылы Мәскеу қаласында ұйымдастырылған әскерилер арасындағы әлем біріншілігінде 2-ші орын иеленді. 2018 жылы Тараз қаласында өткен Дінмұхамед Қонаев атындағы халықаралық жарыстың қола жүлдегері атанды. Халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Ассаламу алейкум. Ағай, сіз бүгін менің жеке бапкеріміз, бүгін не үйренеміз? Бүгін жаттығу 3 кезеңнен тұрады. Бірінші дене қыздыру, екінші еркін күрес әдістерін үйренеміз, үшінші созылу болады. Кеттік, бастайық. Ең бірінші жүгіруден бастаймыз, дене қыздырып ап, сосын еркін күрес әдісіне ауысамыз. Бірінші оң қолды айналдырамыз, сол қолды айландырамыз, жәнмен жүгіреміз, оң жақпен, сол жақпен жүгіреміз. Оң жақпен аяқастыра жүгіреміз. Сол жақпен. Зені көтереміз жоғарға. Ішке сыртқа айналдырып. Болдына. Жете ма? Істейбеміз. Қайырға. Қол тигізіп, лекінге жүгіреміз. Сегіреміз созылып. Және секір бұң жақа айналамыз. Сол жақ айналамыз. Және оң жақ айналамыз. Және сол жақ айналамыз. Ең бірінші қолдан бастаймыз. Қолды айландырып, иықтарды айналдырамыз. Алдыға артты. Бел. Зебуын айландырамыз. Ішке және сыртқа. Толықты айналдырамыз. Және қолмен оң аяқ, сол аяқ. Созыламыз, буын созамыз. Аяқ созамыз. Бізге ең керектісі мойын, сондықтан мойынды қыздырып аламыз. Бірінші тізеде, сосын аяққа тұрамыз. Тағы да үш жерден көпірге тұрамыз. Тағы да мойынды қыздырамыз. Сосын алдыға артқа секіреміз.
ерварыс бүгінгі жаттығымыздың бірінші кезеңі бітті. Енді екінші кезең бастаймыз. Бірінші аяққа өту әдісі. Аяққа өту үшін қарсыласты біріншіден тепе-теңдіктен шығару керек. Сосын аяққа өту керек. Сондықтан ары-бері жоқылап тепе-теңдіктен шығарамыз ең бірінші. Өшерден көтерілген бойда бір аяққа өтеміз, сосын аяқ, екінші аяқ мерге келу керек. Сосын қол екінші аяққа ұсады. Сол кезде тұрып кетуге де болады, және өшерден тұрмай, шетке құлатуға да болады. Міне, берден оңға да тартсаң болады, солға да тартсаң болады, сосын барып ашылған кезде өтесің. Және аяқ міндет түрде осында келу керек. Сосын қол екінші аяққа ұсады. Сосын барып тұрамыз. Сосын өзің істеп көр, ербасы қалай. Жақсы. Асықпай істейміз. Ербар, сен қазір дұрыс деп жатқан жоқсың бұл әдісті. Сен мына жаққа тартып атсың. Ол үшін ол бұнына аяққа өткенде тартады. Сондықтан сен мына сол жағына тартасың. Көтерілгенде, өтесінде аяқты қойып, екінші аяққа ұсасың. Асықпай істе. О! Жақсы. Тағы да бір қайталаймыз. Асықпай істе, асықпай. Екінші аяққа. Жақсы. Бұл қазір бірінші үйренген әдісіміз бір аяққа өту. Екінші, енді екі аяққа бірден өтуді үйренеміз. Тұрып, ұстауға да болады. Бұда да тепе-теңдіктен шығарамыз. Сон көтерілген кезде екі аяққа өтеміз. Ал енді ербарыс өзің көр. Өт жақсы. Сен тепе-теңдіктен шығарған жоқсың, бұлай болмайды. Ең бірінші жұмыс тепе-теңдіктен шығару. Қарсыласыңды. Жақсы. Тағы да бір рет. Тағы да бір қайталаймыз. Ұстаспай екі аяққа өту әдісі үйренеміз. Бұда ең бірінші бастан тартамыз. Бастан тартамыз, көтерілген кезде өтеміз екі аяққа. Бұл лақуатсыз және. Қолды қойып, астыға тартамыз. Екінші рет қол қойып көтерілген кезде аяққа өтеміз. Ал ербарыс қайталап көр. Жақсы, дұрыс. Дұрыс, дұрыс. Жақсы. Жақсы, төрт ұпай. Бұл әдіс дұрыс шықса, төрт ұпайлық әдіс бұл. Қазіргі көрсететін әдісім
Бұл әдіс диірмен әдісі. Меніца дейді. Бұл әдісті көрсетеміз. Бұл жерде... Мынау... Диірменді оң жағына істейтін болсаң, оң қолың іштен болады. Оң қолың іштен, мынау қол сырттан бола берсе де болады. Сол қолменен, оң қолменен қолын түсіріп, асты қарай тартып. Түсіріп, алдыға жүргізіп, сосын көтерілген кезде тағы да аяқта кіреміз. Міндетті түрде, мынау екінші жақта қолын қағып қалу керек. Содан кейін барып аяқпен ортаға кіреміз. Ал, ербарыс енді сен көр. О, жақсы. Дұрыс. Бұл да төрт пайлық әдіс. Ал енді ербарыс, бүгінгі екінші кезеңіз аяқталды. Үшінші кезеңге көшеміз. Үшінші кезеңіз біздің жаттығудың соңынан кейін керілу, созылу болады. Сондықтан керілеміз, созыламыз. Ең бірінші отырып, иықтарды созып аламыз. Оң иықты созамыз. Сол иықты созамыз. Иық сол иық. Сосын иықтарды артқа қаратып созамыз. Сол иықты. Оң иық. Аяқтарды созамыз. Оң аяқтан барынша шалқайып жатамыз. Бұл жерде алдыңғы мышцалар созылады аяқтың. Сол аяққа ауысамыз. Аяқты созамыз. Арқаға жатамыз. Терең демаламыз. Енді екі аяққа отырып, екі аяқты созамыз. Барынша артқа қарап созыламыз. Және арқаға жатамыз мұнда да. Қолды созамыз. Терең демаламыз. Аяқты сыртқа қарата созамыз. Оң аяқты созамыз. Сол аяқты созамыз. Ал, ербарыс, бүгінгі шеберлік сабағымыз аяқталды. Саған үлкен рахмет. Бүгінгі үйренген әдіс тәсілдеріңді шеберлеп, алда саған үлкен жеңіс тілейміз саған. Сенеміз, сен чемпион боласың. Әділет ағай, бүгін сіздің шеберлік сабағыңызға рахмет. Алда тек қана сізге жеңіс тілеймін. Рахмет. Осымен жеке бапкер бағдарламасы аяқталды. Қош сау болыңыздар.